Бұл Медеу ауданында осы жылы ашылған екінші балабақша. Фейатты жекеменшік мектепке дейінгі мекеме мемлекеттік балапан бағдарламасы аясында жұмыс жасайды. Мұнда ата-аналар бір бүлдіршінге ай сайын 30 мың теңге төлейді. Здесь очень просторно. Мұндағы бөлмелердің барлығы кең, әрі ыңғайлы. Балабақша жетекшісі бөлмелерді безендіруге де аса мән берген. Тәрбиешілері де жақсы. Осы жақта тұратын тұрғындар үшін орналасқан жері өте ыңғайлы. Балабақшада қазір 13 бала тәрбиеленуде. Кутузов көшесінде бой көтерген бұл жекеменшік мектепке дейінгі мекеме 30 баланы бағып қағатын болады. Өткен жылы Медеу ауданында балапан бағдарламасы аясында 11 балабақша ашылып, онда 467 бала тәрбиеленуде. Осылайша мектепке дейінгі мекемелердің саны 155-ке артқан. Аудандық әкімшілік тарапынан біздің бөлім басқармасының бөлімі бар, білім беру басқармасының бөлімі. Осы бөлімнің бөлімен кеңесе келе, ақылдаса келе, бізде қазіргі таңда қай біздің ауданымызда қай жерде кезекте тұрған азаматтардың саны көп, сол жерде біз ұсынып жатырмыз бүгінгі таңда. Сол жерде біз оларға мүмкіндігінше сол жерлерден ашуға амал жасап жатырмыз. Жалпы Медеу ауданында 16 мемлекеттік 31 жекеменшік балабақша жұмыс істейді. Ел қуанышына айналған мұндай тәрбие ошақтарының саны 2016 жылы арта түспек. Жыл аяғына дейін осындай 20 мектепке дейінгі мекеме ашылмақ. Ауданда 3700-ден аса бүлдіршін балабақша кезегінде тұр. Перизат Көмекбайқызы, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.